саламатсыздар. Сәулет және дизайн кафедрасының аға оқытушысы Абдилдина Гүлбану Ахметжановна. Пәннің атауы сәулеттік графика. Бұл пән сәулет мамандығының бірінші курс студенттеріне арналған. Ары қарай тақырыбымызды жалғастырамыз. Бұл бесінші тақырып акварельмен жұмыс жасау және жуу техникасы. Пәннің мақсаты бейнелеу өнерінің түрлерін, түрлерінің бірі акварель бояуымен салу жолдарын түсіндіру, кескіндемедегі түс, бояуларды қолдану техникалары жайлы мағлұмат беру, жеке тұлғаны дамыту, талдау, салыстыра білу, айыра білу, бейнелеу жолын түсіну, қабілеттерін дамыту, сұлулық тәрбиесі, табиғат пен өнердегі сұлулықты түсіне білу. Мазмұны: бірінші акварельмен жұмыс жасау, екінші акварельдің әдіс тәсілдері, үшінші лессировка акварельді кескіндеме, төртінші түстердің бір-бірімен үйлесімділігі, бесінші өзін өзі тексеру сұрақтары, алтыншы қолданылған әдебиеттер. Акварель техникасы туралы түсінік. Акварель деген атау латынның аква, су сөзінен шыққан. Бұл сөз суға енгізілген бояуларды да, сол бояулармен салынатын шығармаларды да білдіреді. Акварель бояулары қағаз бетіне мөлдір болып түседі. Сол мөлдірлік акварель туындыларының ең басты қасиеті болып табылады. Мөлдір жағылғандықтан бояу астынан қағаздың өз түсі көрініп тұрады. Акварельмен сурет салудың тиімді әдістері: акварель бояумен жұмыс жасау техникасында ақ түс қолданылмайды. Өйткені оның орнына қағаздың өз түсі қолданылады. Акварель бояуының материалы пигмент жабыстырушы зат. Акварель бояуларының плитка тәрізді қатысы да, фарфор ыдысқа салынған іркілдегі де, сықпа тюбик етіп қойған жұмсағы да болады. Акварель бояуымен жұмыс жасағанда пигментті ерту үшін су пайдаланылады. Ал бояу қалынырақ жағылатын жерлерге әлденеше бояу қабаты түсіріледі. Алайда соның өзінде де суретшілер акварель бояуының артықшылығын, оның мөлдірлігін жоғалтпауға тырысады. Акварель бояуының тағы да бір өзіндік ерекшелігі сол онда бір түс пен екінші түстің арасында айқын айырмашылық болмайды. Олар бір-бірімен жымдасып, бір-біріне жігі білінбей жұмсақ реңкпен жалғасып жатады. Акварель бояу үшін әдетте беті бұдырмақ, ватман немесе жартылай ватман қағаздарын пайдаланады. Акварель бояуына арналған қағаздың барлық түрде таза зығырдан жасалынады. Суретте көріп отырғандай, акварель бояудың өзіне арналған ватман қағазы болады. Беті бұдырмақ болады. Жылтыр қағаздарға қарағанда беті бұдырмақ қағаздарға акварель бояулары жақсы жұғады. Әрине, суреттің сыртқы көрінісінде және сапалы шығуына материалдық сапасы да әсер етеді. Сондықтан да акварельмен жұмыс жасағанда қағаз көтеріліп тұрмас үшін оны тегіс тақтайға керіп, жиектерін желімдеп алған дұрыс. Желімдеуге ыңғайлы болу үшін қағаздың жиектері тақтайдан 2-3 сантиметрдей асып тұруы керек. Қағаз жиырылмай жақсы керілуі үшін оның алдымен суланған щеткамен немесе дымқыл губкамен сүртеді. Содан соң желімді тақтайдың айналасына жағады да қағаздың артық шеттерін қайырып жабыстырады. Дайындалған қағаз суреттері
әбден кепкеннен кейін салу қажет. Суретте көріп отырғандай, акварель бояумен бірінші сурет салған кезде, жаңағы айтып өттім, на қағазды тақтайдың бетіне желімдеп қою керек, немесе керіп 2 сантиметр алып тақтайға керуге болады. Және әртүрлі құрал жабдықтар керек бұған қар керекті. И акварель бояудың өзі болады. Әртүрлі қыл қаламдар, және желім, және су құятын ыдыс болу керек. Арғарай суретте көріп отырғандай, акварельді бояудың бір түрі. Өткен бірінші сабақта құрал жабдықтарда тоқталып өттік. Акварель бояулардың қандай түрлері керек бізге? Белые ночи, Ленинград дедік. Бұны сол түрлі түсті бояудың бір түрі. Акварельмен жұмыс жасағанда көбіне күзеннің акварельмен жұмыс жасағанда күзеннің немесе тиіннің түбінен жасалынған қылқаламдар пайдаланылады. На суретте көріп отырғандай қылқаламның кисточкаларының әр түрлі нөмірлері. Акварельге арналған қылқаламдардың қылшықтары жұмсақ әрі ұзын болады. Мұның өзі бояуды қалындатып шағуға да, ал қажетті кезінде ұсақ детальдарды кемеліне келтіре жасауға да мүмкіндік береді. Үлкен қаламдармен үлкен таңдақтарды, ал кішкені қылқаламмен шығарманың ұсақ бөлшектерін бояйды. Қылқаламдардың сыртында 1, 2, 3, 4 және одан да көп сандар қойылады. Бұл сандар неғұрлым жоғарылаған сайын, қылқаламда соғырлым үлкен болады. Акварельді бояулармен жұмыс жасауға арналған қылқаламдардың қылы ұзын болады. Сондықтан олар бояуды молырақ жұқтырып алуға ыңғайлы бояуды бір келкі жағып болған соң қылқаламды таза суға жуып, суын сығып, сорғытып отыру керек. Акварель бояумен сурет салған кезде жарық пен көлеңкені айырып көрсетудің бұрын суретті карандашпен түсіріп алған жөн. Өшіргішке өте қажет жағдайда болмаса, ретсіз пайдаланбау керек. Өйткені өшірілген жерге бояу нашар жұғады. Объектінің суретін салғанда оның жарық көлеңке түстік реңктерін дұрыс айырып, дәл нұсқасын жасап алу керек. Акварель бояуларын пайдаланғанда бір түстің үстіне екінші түстің бояудың бірте-бірте жағып отыру керек. Егер бұлай етпесе, жансақ алынған түс суретті бүлдіріп жіберуі мүмкін. Суретке көріп отырғандай, акварель бояумен қалай жұмыс істеу керектігін. Ең бірінші сызықты сызып аламыз. Сол сызықтан аспауымыз керек. Акварель бояу жаңа қылқаламмен мына осылай көрсетілген. Әдетте бір түсті екінші бір түске ауыстыру немесе түстерді табу үшін палитра керек. Тақтайша немесе оның орнына кішкене жалпақ тарелке тіпті болмаса қалын ақ қағаз пайдалануға болады. Акварель бояумен сурет салып отырған кезде бояудың тамып кетуі жиі болып тұрады. Сол себептен жағылып жатқан түстің сызықтан шығып кетпеуін және тамып кетпеу жағын жиі қадағалап отыру керек. Әдетте жұмыс аяқталған соң келесі жұмысқа даяр тұру үшін жаңағы керекті құрал жабдықтың бәрін жуып, оны кептіру қажет. Қылқаламдарды да суға шайып, таза құрғақ шүберекпен сүртіп, басын жоғарыға қаратып, кішкені сауыттың ішіне салып қойған дұрыс. Акварельмен жұмыс жасау ежелгі Египетте, орта ғасырда Азия және Европада пайда болған. Сол замандағы суретшілердің папирус және күріш қағаздарына орындаған шығармалары осы уақытқа дейін сақталған. Орта ғасырда батыс Европада акварельді шіркеу кітаптарын әсемдеу үшін қолданған. 15-ші ғасырда ақ бояу қосылмаған таза акварель кең тараған. Акварельдің ерекшелігі сулап жазу және бояу сыйғының жинағы
суретімізге желпілдеген әсерлі қозғалыс береді. Акварель кесінде менің ең әсерлі түрі. Акварель бояуларының ерекшелігі мөлдірлігі. Соған қарамастан, акварель техникасы мейлінше күрделі. Акварель техникасында жұмыс жасаған қазақтың суретшілерінің бірі Әбілхан Қастеев. Оның көптеген жұмыстары осы акварель техникасында орындалған. Суретте көріп отырғандай акварельдің жұмысының бір әдіс түрі. Акварельді көптеген әдіс тәсілдері бар. Құйу бояудың мөлдірі жағылғаны, екінші лессировка. Бояулардың мөлдірлігі қолданылатын кескіндемедегі көркем сурет тәсілі. Лессировка кескіндемеде түстерге жаңа реңдік сипаттама беру үшін, кейде қосымша жарық беру үшін, сонымен қатар түстік күшін арттыру үшін қолданылады. Лессировка техникасын меңгеру жаңадан үйреніп отырған студенттер үшін өте тиімді. Осы дымқыл жазу әдісінде орындалған бояулардың көзға қарасын қайта көшіріп салу мүмкін емес. Бұл дымқыл жазу әдісін пейзаж жанрында орындаған өте әдемі, өте әсерлі көрініс береді. Лессировка акварельді кескіндеме. Лессировка акварельді кескіндемеде көп тараған. Мысалы, Глизайл шығарманы қылқаламен бір түсте қолдана отырып, орындау техникасы көбінесе қара немесе қоңыр түс қолданылады. Мына суретте көріп отырғандай, акварель бояуда ақ түс болмайды деп айттық. Ақ түстің орнына жаңағы ақ ватманның өзі қалады. И ары қарай ақтан ары қарай біз қара түске қалай өтетініміз көрсетілген мына жерде. Тағы да бір түрі мазок, түртпе қылқаламға жағылған бояуды қағаз бетіне түртіп жазуды айтамыз. Немесе түртпе жаңағы нүкте, біз бұны сызықтық графикада өткен біз пуантелизм дейді. Француз тілінен аударғанда нүктемен жазу деген мағынан береді. Бұл техника түрі 19-шы ғасырдан бері осы уақытқа дейін сақталып келеді. Мысалы, акварельмен жұмыс бастамас бұрын әңгіме жүргізу керек бірінші. Онда бояумен жұмыс істеу ережелері мен қажетті құралдар туралы айтылады. Яғни, бояу су, егер аудиторияда су жүйесі болмаса, суды әкеліп қою керек, ұйымдастыру керек. И жаңағы суға арналған шағын ыдыстар болу керек. Және әртүрлі қылқаламдар, кисточкалар болу керек. Бояуларды араластырып түсін табуға пайдалану үшін бір парақ қағаз немесе қылқаламды қоятын подставка, арнаулы сурет дәптер болу керек. Қылқаламмен жұмыс істеген кезде қатты баспай, оның ұшымен ғана жұмыс істеуді үйрету керек. Егер қылқаламда оның қылы жапырылғанша бастырып бойетін болса, онда бояу жан жаққа шығып кететті, жаңағы суретіміз әдемі болмайды. Мысалы, мынандай төрт бұрышты сызық сызып аламыз да, осы сызықтан біздің жаңағы бояуымыз шықпау керек. Сондықтан біз қылқаламды ақырын басып күшімен ғана бояп көрсетеміз. Енді осы бояуды жағу үшін қылқаламмен жаңағы оны бояу бетіне жағады. Бояу езу үшін кішкене қалпақшаларды пайдаланған қолайлы. Ары қарай көретін суретіміз, мысалы, жаңағы қылқаламмен салынған суретші, мысалы, жаңағыдай айтып өткенде қақпақшаға езілген бояуды солдан оңға қарай қағаз бетіне жүргізеді. Мына суретте көріп отырғандай, осылай жағылған бояуды қылқаламның көмегімен төмен қарай бірте-бірте жаға беру керек. Сонда бояу тегіс жағылады. Бұл жұмысты орындау кезінде
жаңағы сурет салып отырған қағазымыз, жаңағы тоқталып өттіп, өзіне арналған, акварель бояуына арналған ватман қағазы біршама көлбеу ұсталынады. Езілген бояу біткенде ғана қайта тағайындау керек. Ал суретшінің қасында құрғақ шүберекпен болғаны абзал. Егерде түсті қоюлату керек болса, шағылған бояу кепкен соң оның үстіне екінші рет жақса жұмыс таза көркем болып шығады. Бұл бояу кеппе жақса, онда жаңағы суретіміз, бояуымыз шамалы кір боп көрінеді, сондықтан бояудың кепкенін күтуіміз керек. Ал бірден қойылып жағылса, бояу кеткен кезде лас және әрі ала-құла болып көрінеді. Бұл жаңағы жұмыстың сапасын төмендетеді. Акварель бояуымен жұмыс деген түсті табу білу үлкен жетістік. Мына суретте көріп отырғандай, мысалы, затқа қарап оның түсін табу, түстердің ара қатынасы, өзгеруін келтіру күрделі жұмыс. Барлық түсті негізінен екіге бөлуге болады. Хроматикалық түстер ол қызыл, сары, көк, тағы басқа түстер. Және ахроматикалық түстер ол ақ, қара, сұр түстері. Әлі бұл хроматикалық түстерге тоқталып өтеміз. Бірінші түске ашық бояулар, ал екіншісіне түстермен негізгі үш түсті араластыру арқылы алынатын қосымша түстер жатады. Бұл үш түсті өзара араластыру арқылы қызғылт, сия және жасыл түстер шығарып алуға да болады. Осы алты түс арқылы күн сәулесінің спектрін белгілейді. На суретте көріп отырғандай, акварель бояулармен түстерге қалай ауыстыру керек екені көрсетілген, әртүрлі дөңгелек формада көрсетіліп тұр. Барлық түстер екі категорияға бөлінеді. Жаңа айтып өттік, ахроматикалық және хроматикалық болып. Біріншісі жаңағы түссіз, жаңағы айтып өттім, ақ, қара, сұр түстері сәулелігі бойынша бір-бірінен айырылады. Екіншісі түске қарағанда. Негізгі түстер қызыл, сары, көк түстер. Негізгі түстер өзара іс-әрекетінде қосымша түстер береді. Келесі суретте көріп отырғандай, міне, негізгі түстерге сары, көк, қызыл түстер жатады. Ал ахроматикалық түстерге ақ, сұр, қара түстер жатады. Негізгі түстер өзара іс-әрекетінде қосымша түстер береді, ал жасыл, қоңыр, күлгін, қызғылт, сары түстер береді. Жылы түстер қызыл, қызғылт, сары, ал суық түстер көк, көгілдір болады. Сәулелігі бойынша түстің өзара ахроматикалық контраст, ал түстің белгісі бойынша өзгеру хроматикалық контраст деп аталады. Жұмыс дегенде бояуды қағаз бетіне құрғақ кезінде жағуды дымқылдай бояудың тиімді екенін ескертіп үйрету керек. Яғни бояуды пайдаланбас бұрын қағазды таза сумен қылқалам арқылы түгелдей дымқылдап алады да, бояумен жұмысты соңынан соң бастаған жөн. Бұл әдіспен жұмыс істеу жеңіл, себебі дымқыл қағаз акварель бояуды тез жығады. Көрсетіп өткен суреттегідей, міне, бірінші қағаз бетін таза сумен жуып аламыз, кепкеннен кейін акварель бояуын жағамыз. Сол кезде қағаз бетіне акварель бояуы жақсы жығады. Яғни бояуды пайдаланбас бұрын қағазды таза сумен жаңа жуып аламыз дедік, сосын содан кейін жұмысты бастаған жөн. Бұл әдіспен жұмыс істеу жеңіл. Себебі жаңағы қағазға, дымқыл қағазға акварель бояу тез жығады деп айттым. Бояумен жұмыс жүргізгенде тиімді ұйымдастыруды ойлау керек. Міне суретте көріп отырғандай, акварель бояумен салынған бірнеше
варианттары көрсетіліп тұр. Ары қарай, түстердің бір-бірімен үйлесімділігі. Түстердің бір-бірімен үйлесімділігін біз колорит деп атаймыз. Ол түс, рең, бояу деген мағынаны білдіреді. Бейнелеу өнеріндегі алуан түстердің ара қатынас жүйесі, өмір көріністерін, бояулардың үйлесімділігі арқылы эстетикалық тұрғыдан пайымдау. Колорит шындықты көркемдік тұрғыдан тануда үлкен рөл атқарады. Ол шығарма мазмұнына, өзіндік шеберлігіне, дәуіріне, стиліне тікелей байланысты. Колорит айқын өзгермейтін түстердің үйлесімімен тұруы мүмкін. Бояу түрінің басым не кем қолдануына байланысты колорит жарқын, күңгірт, салқын, көк және жасыл түс басым болғанда, немесе жылы шырайлы, қызыл мен жасыл түс көбірек қолданылғанда салмақты, шиеленісті болып келеді. Бояулар үйлесімі кереғар түсіп, көзге ұрып тұруда мүмкін. Ондай жұмыстарды жақыннан қараған адам бояу түстер бір-бірімен қосылмайтындай батты бұдырайып көрінеді. Ал біртінде балыстаған сайын ашық бояу реңдері жымдасып, ажайып бір өңге енеді. Табиғат құбылысы барша адамға түсінікті. Себебі адам да табиғаттың бір бөлшегі. Табиғатты бақылау арқылы бұйым пішіндерін қадағалау мүмкіншілігі әрқайсымызда қол жетерлік әрекет. Түстер жайлы ғылымның суретшіге берер көп. Түрлі түстер ерекшелігін жақсы білу үшін оны кескіндемеде, сәндік өнерде пайдаланып, суреттер салу қажет. Түстер мен түрлі түстер реңктердің пайда болуын ежелгі Грекияның оқымысты ғалымдары Аристотель зерделеп түсінуге әрекет еткен. Жарық жоқ жерде біз ешқашан түсті көре алмаймыз. Ал күн сәулесінде түстердің барлық толқынның құрамы бар. Ақ түстер көп қырлы шыны призма арқылы өтіп, құрамды бөліктерге жайылады. Табиғатта түстердің бір-бірімен әртүрлі қосындысын көруге болады. Бірақ әртүрлі қосымша түстер әр кезде түстің ашықтығын, әртүрлі бояу қанықтығын ерекше етіп көрсетеді. Жаз айы көптеген әртүрлі пішіндердің молдығымен ерекшеленеді. Түстер қанығырақ, толығырақ көрініске ене бастайды. Ашық жасыл жапырақтар түстері қоюлана түседі. Әртүрлі көк жасыл түстер жиынтығы жалпы жасыл болып көрінгенмен зер сала қарағанда олай емес. Күзде табиғат түгелімен өзгеріске енеді. Жазғы желмен бірге шайқалған көк шөптер суық түспен көптеген құбылмалы түстерге енеді. Сары жасыл түстен сары қызғылтқа, қызыл сары түстен күлгін түске дейін құбылады. Сыртқы дүние әлемі табиғатқа осылай әсер етеді. Бұл жағдайда табиғатқа да осылай әсер етеді. Егер мысалы мына суретте көріп отырғандай, біз ғимараттың суретін жаңағы акварель бояу арқылы көрсететін болсақ, мысалы натураға қарап бояулармен жұмыс жасағанда бұйым түсін мұқият бақылап алған жөн. Салынған суретте түс реңктерін барынша беруге, әсіресе олардың бір-бірімен жарасымдылығына назар аудару қажет. Бұлай жасау салынған бейнеге үндестік пен айқындық береді. Сәндік сурет салу бояуларын бір-бірімен сәйкес келуін таңдай отырып, табиғатқа ондағы қосымша түстер мен реңктерге жүгінген жөн. Мысалы, мына суретте көріп отқандай, жаңағы ғимараттың акварель бояуымен көрсетілген жуу арқылы түстердің мысалы көлеңке түсіп тұрған жерлері
көрсету керек, мысалы, мына қабырғасы көлеңке түсіп тұрған жері шамалы қоңырақ болып түсетті, алдынан жарық түсіп тұрған жері жарық екенін көрсету керек. Арғарай, мына суретте көріп отырғандай, акварель бойымен салынған ғимараттың суреті. Өткен жолы біз антураж тафажда көрсетіп, айтып өттік, тағы қайталап өтем. Ғимараттың жан жағында жасыл жилектерді көру үшін, ең бірінші ғимараттың барлық фасады көрініп тұру керек. Мына артқы планда жаңағы жасыл жилектер көрсетілген, бұл акварель бояуымен көрсетілген сурет. Жұмыс үстінде ақшыл сұр немесе бос көгілдір сияқты түстер қажет болады. Оны дайындау үшін мынандай жаттығу жұмысын жүргізген жөн. Бірінші шаршы анық боялған, екінші шаршы оннан көмісклеу, ал үшінші шаршы өте сұйық етіп боялған. Қара көк сұр түстерге су араластырып, олардың түсін әлсіретіп, әртүрлі бояуды жасауға болатын ұғады. Жағы мына салынып тұрған ғимараттың түсін көрсету үшін жаңағы ақшыл түстерді, әртүрлі түстерді бұлыңғыр ретіп жағамыз. Енді жұмысты осы ғимаратты қалай салуға болады, мынаға қағаз бетіне қалай түсіруге болады. Сол жұмыстың тәртібіне тоқталып өтейік. Бірінші, қарындашты қатты батырып сызуға болмайды. Тапсырма орындалған соң тағы бір салыстырып қарап, кеміс жері болса толықтырып, артық сызықтарды алып тастаймыз. Акварель бояумен салынған суретті қатты бастырмаймыз. Тағы суреттің қай жерлері қате болса, сол жерлерін өшіріп дұрыстаймыз. Керек емес сызықтарын алып тастаймыз. Егер бояуды қою етіп бояса, заттың түсін тану қиынға түседі. Бояу кеппей тұрғанда, оның үстінен қажет түстерді тағы бір жүргізу керек. Соңғы бояу алдыңғы мен дымқыл күйінде жақсы араласып, заттың натурасына ұқсас түседі. Суретті бояуы кепкенше қоя тұру керек. Оннан соң бояуды қоюлатып, жіңішке ұшты қылқаламен негізгі сызықтарын жүргізеді. Мына жерде карандашпен емес, бояумен жаңағы қылқаламен жіңішке керекті сызықтарын толықтырады. Келесі суретте көріп отырғандай, бояумен жұмыс істеген кезде, мысалы, натураға қарап салынған сурет мені мына жерде көрсетілген, суретке қарап мына акварель бояумен көрсетілген ғимараттың суреті және қоршаған ортасы. Бояумен жұмыс істеуге ынталана түседі. Егер натурасына сай бейнелейтін заттың түсін таба білуге жаттықса, бізді қоршаған әсемде сұлу көріністерді шынайы сезініп қабылдауға, оны бейнелеуге үйренеді. Бояу сырын ұғынып, әр заттың өзіне тән түрін түсін таңдап бояуға жаттығады. Табиғаттың көркемдігін, байлығын терең түсіне білуге үйренеді. Эстетикалық талғамдары артады. Шығармашылық жұмыстың аса маңызды емес мағынасында инвентар бар. Бояу жаққыш оның сапасына, істің сәтті болуына бағынады. Оның ұқыпты таңдау қажеттейін, жаңағы қылқаламдардың барсық бояу, тейін бояу жаққыштары бірден 14-ке дейін әртүрлі нөмірлері бар, серпінді болу қажет. Бояу жаққыштың нобайлары әртүрлі көз мөлшермен орындалады. Шындық өмірдің немесе адамның әртүрлі қозғалысының заттары бейнеленеді. Жұмыс акварель және бояу жаққышпен орындалады. Мына суретте көріп отырғандай, мені әртүрлі сызықтарын бәрін анық қып, сол суретті натурадан салынғанда анық қып көрсету керек. Керек емес сызықтарын өшіріп тастау керек. Қате жерлерін жөндеу керек.
Бұған керекті жаңа акварель бояудың және бояу жаққыштың түрлері болу керек. Палитраның екі мағынасы бар. Біріншісіне суретшінің шығармашылық диапазоны, екіншісіне палитраның екі мағынасы бар. Біріншісіне суретшінің шығармашылық диапазонының түсінігі колоритте туындыға, бояуларға бай кіреді. Ал екіншісіне бояуды араластыратын төрт бұрышты жұқа тақтайша, яғни заттың түсінігі жатады. Бояуды араластырып, түстерді араластырудың үш заңын білуді қажет ететін негізгі кезеңдерден тұрады. Заң кез келген түс шеңберінің аса маңызды болып табылатын, араластыру кезінде ахроматикалық түс беретін қарама-қарсы орналасқан түстердің түсті шеңберге қатысы қатынасын білдіреді. Заң түсті шеңбер бойынша бір-біріне жақын орналасқан түстердің араласуы және түстердің түйсігіне беретінін айтады. Заң біркелкі түстер біркелкі аралас береді, қоюланған бойынша әркелкі. Біз көретін түстердің әрдайым өзгерісте болуын күн мезгілі ауа райы құбылыстары да әсер етеді. Кешке қарай күн сәулесі ауа қабатының тығыз бөлігін көлденең қия отырып қиғаш түседі. Себебі жерден көтерілген бу ауаны қоюландыра түседі де күн батарда сары және қызғылт реңктерінен пайда болады. Суретші шығармасын анықтап қарасаңдар, осы кезде қызғылт сары жылы түстермен бар әлем жаңғырады. Ал көлеңкелер мұндай кезде басқа реңктерге, яғни салқындау, суықтау түске енеді. Қашықтап қарағанда әртүрлі түстер әртүрлі күйде өзгеретін аңғаруға болады. Бұл әдетте бұйымдардағы жергілікті түстердің өзгеруін бақылау кезінде кездеседі. Егер күн біздің артқы жағымызда немесе үстімізде жоғарғы тұрған болса, алыстағы қара түстер бізге ағарып көрінеді. Түстер жайлы ғалымның суретшіге берері көп. Түрлі түстер ерекшелігін жақсы білу үшін оның кескіндемеде, сәндік өнерде пайдаланып суреттер салу қажет. Түстер түрлі түсті реңктерден пайда болуы ежелгі грекиян оқымыстысы, жаңа айтып өткенде Аристотель зерделеп шыққан. Енді арқара жалғастыратын болсақ, жаңағы біз күн сәулесінде түстердің барлық толқынының құрамы бар. Ақ түстер көк қырлы шыны призма арқылы өтіп құрамды бөліктерге жіктеледі. Бұл спектр деп аталады. Суретке көріп отырғандай, бұл жерде суық түстер және жылы түстер болып бөлінеді. Мысалы, сары түстің өзінің төрт түрі болады. Мысалы, сары жасыл түсі болады, сары түс болады, сарғылт түсі болады және сарғылт түс болады и қызыл сарғылт түс болады. Суретке көріп отырғандай, бұны біз спектр сәулесі деп атаймыз, мұны түстерден орындалған спектр. Спектр түстері, мысалы, көріп отырғандай суретте, спектр түстері белгілі бір жүйемен орналасады. Бұл түстердің шеңбері ішінде осы ритпен орналастырып шықса, қызғылт түспен күлгін түстер бір-біріне шындасып қабысады. Бұл түстік шеңбер болып табылады. Қызыл түстің ортасында диаметр сызығын қарама-қарсы жақтан түске, яғни жасыл түске өткізе шеңбер ішіндегі қызыл түстің қарама-қарсысына жасыл түске келіп түскен. Ал оптикалық араласу кезінде олар ақ түске айналады. Мұндай түстер қосымша түстер деп аталады. Диаметр сызығын көк және күлгін түстер арқылы өткізе отырып, олардың қосымша түстерін табуға болады. Сары түстің қосымша түсі күлгін түс, көк түстің қосымшасы қызыл, сары немесе керісінше күлгін түске. Сары
керісінше күлгін түске, сары түске айналады. Суретке көріп отырғандай, мысалы, қызыл сары түске, көк түстер қосымша түс болады. Барлық түстердің негізгі және негізі емес болып бөлінеді. Түс теориясында көрнекілік түсіндірменің көптеген заңдылықтары үшін барлық түстер шеңбері спектралды шеңбері бойынша орналасады. Түсті шеңбер екі бөлімнен тұрады. Жылы қызыл және қызғылт сары жасыл түстер және суық көгілдір жасыл көгілдір көк күлгін түстер. Қойыланған хроматикалық түстің сәулелігі бойынша оған тең хроматикалық түстің айырмашылығы дәрежесі болып табылады. Күндізгі сәуледегі жылы түстер ілгері шығарылып, суық түстерге ілгері қайтып қолданылады. Қосымша түстерді палитра бетіне араластырып, арқылы сұр түсті шығаруға болады. Табиғатта түстердің бір-бірімен әртүрлі қосындысын көруге болады, бірақ әртүрлі қосымша түстер әр кезде түстің ашықтығын, әртүрлі бояу қанықтығын ерекше етіп көрсетеді. Натура қара бояулармен жұмыс жасағанда бұйым түсін мұқият бақылаған жөн. Салынған суретте түс реңктерін барынша беруге, әсіресе олардың бір-бірімен жарасымдылығына назар аудару керек. Бұлай жасау салынған бейнеге үндестік пен айқындылық берілген. Мысалы, мына суретте көріп отырғандай, ғимаратта акварель бояумен көрсетілген. Бұл жерде назар аудару керек. Жағы түстердің бір-бірімен үндестіктері, түс реңктері айқындылығы көрсетіліп тұр. Және сурет салуда бояулардың бір-бірімен сәйкес келуін таңдай отырып, табиғатқа ондаған қосымша түстер мен реңктерді жүгінген жөн. Ары қарай тек қана акварель бояулармен ғана емес, біз гуашпен де сурет салуға болады. Мысалы, мына суретте көрсетілгенде гуашпен салынған сурет. Гуаш итальян тілінен алынғанда сулы бояу ұқсатылып үгітілген пигменттерден тұратын сулы желіммен байланыстырылған бояулар. Осы бояудың атынан барып жазба түрінің аты шыққан. Гуаш көбінде әртүрлі жазықтықтағы кескіндемеде қолданылады. Гуаш акварельдің көп түрі ретінде пайда болған. Гуашты қолдану техникасы Россияда 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басында Северевпен және Галевинаның шығармашылығында дами түсті. Олар гуашты станокты кескіндемемен жұмыс жасаған кезде пайдаланады. Қазіргі кезеңде кітаптың және қолданбалы графикада эскиздерде безендіру жұмыстарында қолданылып келеді. Суретті көріп отырғандай, бұл гуашпен салынған сурет. Міне, архитектуралық ғимараттар. Бұл гуаштың айырмашылығы, бұл тез кебет, кепкенде ақшыл болып қалады, сондықтан үстіне тағы басып, анық қып түстерді реңктерін көрсету керек. Ары қарай тағы бір бояудың түрі ол темпера. Бұл бояуды араластыру су және жұмыртқа сарысының сонымен қатар суда ажыратылған өсімдік және жануар желімімен маймен араластырған бояумен жасалынған кескіндеме. Ежелгі Египетте танымал болған бұл бояудың түрі. Орта ғасырларда станокты кескіндеменің немесе иконаның негізгі техникасына айналған. Қазіргі заманда темперамен жасалынған картиналар лакпен жабылмайды. Сондықтан да бұларды бархатты болып табылады. Бояудың түрін көріп отырсыңдар. Темперный краска художественный. Және сол бояумен салынған ғимараттың бір түрі.
сабақтың соңында өзін-өзі тексеру сұрақтары. Бірінші, акварельдік бояу мен акварельдік жуудың айырмашылығы қандай? Лессировка туралы түсінік, түстік спектр, ахроматикалық және хроматикалық түстер атап өтулеріңіз керек. Және акварель бояудың орындалуы. Және дәрістің соңында осы дәрісті арғарай толықтыру үшін ұсынылған әдебиеттер тізімі.